Президент жолдауында айтылған жергілікті басқаруды дамыту ауылдардың еңсесін тіктеп көркеюіне жол ашып отыр. Мысалы, былтыр Қостанай облысындағы Жамбыл елді мекенінде үш көшеге жарық тартылып, жолдарға асфальт төселген. Абаттандыруға байланысты басқа да бірқатар жұмыстар жүргізілді. Мұның бәрі ауылдағы қоғамдастық пен әкімдіктің жергілікті салықтан түскен қаржыны бірлесіп игеруінің арқасында жүзеге асып отыр. Горки, канаты, качели, много чего. Мне нравится эта площадка. Жамбыл ауылының орталығындағы балалар алаңы 3-ші сыныпта оқитын Ералының сүйікті орны. Бүгінде бет қарған аязға қарамастан досымен екеуі осында әткеншек теуіп ойынның қызығына батып жүр. Балалар алаңының қасынан ересектерге арналған саябақ та ашылған. Мұның бәрі жоғарыдағылардың нұсқауынсыз жергілікті салықтан түскен қаржыға тұрғындардың ұсынысымен салынған нысандар. Мен өзім қоғамдық мүшесімін осы ауылда. Ақша бөлуге, бюджеттің нелерін бөлуге жиналамыз 12-13 адам. Бәрі осы ауылдың игілігіне істелініп атқан дүние. Міне свет өткіздік, мына детский площадканы салдық, бәрі жолдарды дұрысталып атқан. Чистота стала в поселке. Ауылда тазалыққа жақсы көңіл бөліне бастады. Көшелер қоқыстан тазарды. Түнде жарық, үйіміз газбен жылиды, су ішке кіріп тұр. Жыл өткен сайын ауылымыз көркейіп келеді. Жамбыл ауылдық округіне 3 елді мекен кіреді. Халқының саны 4000-нан асады. Ал 2018 жылғы жаңа заңнамаға сәйкес тұрғындары 2000-нан асатын елді мекендерде салықтың 6 түрі жергілікті бюджетке түседі. Что это дало нам? Это дало Бұл бізге не берді? Біріншіден жергілікті басқаруды дамытты. Біз өзімізге қажетті нәрсені жүзеге асыру үшін өз бетімізше шешім қабылдай алатын болдық. Президенттің соңғы жолдауында айтылғандай, бұған шағын және орта бизнестің салығы қосылса, біздің де мүмкіндігіміз кеңейе түседі. Былтыр Жамбыл округының жергілікті жерден жинаған салығы 7 миллион теңгеден асты. Бұл қаржы негізінен ауылды абаттандыруға жұмсалды. Бірақ барлық мәселені шешу үшін ауыл бюджеті әлі де мардымсыз. Сондықтан жергілікті басқару тетігі жиналған қаржыны қайда жұмсауды шешумен шектелмей, табыс көзін іздестіру бағытында да жұмыс істеуі тиіс. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.